Ақордада Қазақстан Республикасы қауіпсіздік кеңесінің жанындағы сарапшылық кеңестің отырысы өтті. Онда алғаш рет елдегі жетекші университеттер, Алматыдағы зерттеу институттар мен қорлардың сарапшылары және мемлекеттік орган басшыларымен бейне конференция ұйымдастырылды. Күн тәртібінде үкіметтік емес ұйымдардың қорлары мен зерттеу орталықтарының жұмысындағы жаңа үрдістер, сондай-ақ мемлекеттік органдардың ұлттық қауіпсіздік саласындағы болжамдық талдамалық жұмыстарының мәселелері қаралды. Осы ретте сарапшалық кеңес қауіпсіздік кеңесімен оның ведомствоаралық комиссия жұмыстарына нақты ұсыныстар әзірленді.